Жақсылық пен жамандық Алладан деп біз иман келтірдік. Соны түсіну қиын болып тұр. Түсіндіріп бере аласыз ба дейді. А бұл сұрақ дәріске қатысты сұрақ мынау. Не дейді? Жақсылық, жамандық кімнен? Яғни деп білеміз. Иман келтірдік қой тағдырымызға, иә? Сауапты Алла жаратты, күнәңді Алла жаратты. Екеуіңді авторы кім? Алла. Бұра бізге мынаны істеңдер деп атыр, мынаны істеме деп атыр Алла. Екеуінде Алла жаратты бірақ. Яғни Құран оқы деп атқанда Алла, арақ ішпе деп атқанда Алла. Мынау сауап деп атыр, мынау күнә деп атыр. Енді демек Алла жаратқан екенде мынаны істе деп ұрынсаң, бұны Алла сені істетіп атқан жоқ деп біліңіз. Яғни адамдар қазір нәпсісіне беріліп арақ ішіп атқанын, кейін ішкен арағын кімге жаумау керек? Яғни Алла мені ішіп жаратты ғой деп айта алмайды. Алла менен арақ ішуден жазды тағдырыма, е не істеймін енді? Мен наша шегу тағдырыма жазды, мен наркоманмын, е не істеймін енді? Мен қатынымды ұрып қуып жіберіп тағдырыма жазылды айырылысу, е не істеймін деп айтпа сен. Жоқ, ол күнә оның бәрі. Дұрыс, күнәні Алла жаратты. Алла жаратты оны. Сен қалайсың ба, қаламайсың ба, Алла жаратты. Сауапты да Алла жаратты. Бірақ Алла тағала бізге осы екеуін ажырату үшін шариғатын түсірді ортамызға. Заңды, Құранды түсірді. Және соны түсіндіретін пайғамбарларды жіберді. Ең соңғы пайғамбар Мұхаммед алейхиссалам Құранды насихаттап 20 жыл уақыты өмір кетті. Біз оған куәміз. Шариғатты Расул жеткізіп кетті бізге. Солай ғой. Қазір бәріміз білеміз. Не нәрсе сауап, не нәрсе күнә екенін. Біз қайдан біліп отырмыз бәрін? Сол Расулдан жеткізген шариғатынан біліп тұрмыз. Біз ақылды болып өзіміз есіміз біле салып біле бастаған жоқпыз ғой. Мынау сауап, мынау күнә деп. Яғни біз Алланың шариғаты арқылы біз сонымен таразылап көріп отырмыз. А, мынау дұрыс, мынау дұрыс емес. Енді пенде ортамызда тұрмыз, Алла бізге ақыл берді, бізге ерік берді. Өткен Адам алейхиссалам жәннатта сол бір жеме деген жемісті ғұламалар айтқанда, жеп қойған үшін ол өзі еріксіз сияқты сезініп қалды дейді. Шайтан оны сөйтіп азғыра берді ғой. Енді жеп көрсе енді, одан да жақсы жерге барасың ғой, көрсейші енді деп. Сөз Алла тағала жарайды деп мүлдем 100% ерікті мынау өмірге оны жіберді дейді екеуінде. Адам пайғамбар мен әйелі Хауа анамызда. Екеуін ерікті. Не істеймін десе де, қалай істеймін десе де, бірақ Алла оларға ескертті. Қайттан сояға келгілерің келсе жәннатқа, онда мынандай сауапты амалдар бар, мынандай күнә амалдар бар, мынадан тыйыласыңдар, мынаны істейсіңдер деді. Сол Адам пайғамбардың ұрпағы боламыз бәріміз. Әр кезең-кезеңде пайғамбарлар жіберіп отырды. Ең соңғы Мұхаммед алейхиссаламда сол шариғатты адамзатқа айтты. Мынау сауап болады, істей беріңдер. Мынау күнә болады, жоламаңдар деді. Енді адам ортада тұр. Құранда аятта алады деді, қаласың мұсылман бол, қаласың кәпір бол дейді аятта. Яғни біздің намаз оқығанымыз Аллаға ешқандай пайдамыз жоқ. Біреу күнә істеп жатса Аллаға ешқандай зияны жоқ адам. Сауабын істесең өзің рахатын көресің, күнә істесең азабын да өзің көресің дейді. Оны бәрін ескертіп қойды. Иә? Сол үшін айтып жатқан сұрақ солай болды. Сауап, күнә біз енді жаманшылық пен жақсылыққа иман келтірдік қой. Иә, иман келтірдік. Бірақ жақсылық жамандық Алладан екенін иман келтіріп тұрмыз. Дұрыс, оның авторы Алла. Оны Алла солай жаратты. Бірақ істеу, істемеуге келген кезде ол басқа сұрақ енді. Қайсын істеймін деген ол басқа сұрақ. Пайғамбар айтқаны бойынша мына сауапты істейміз. Пайғамбарлар айтқаны бойынша мынаны істемейміз енді. Алла тыйым салғандықтан тыйыламыз. Сіз ба? Алла бұйырғандықтан мынаны істейміз дейміз. Сөзде сауап аласың. А бірақ ол кімнен не үшін десе, ол жаңа айтқандай сол. Иә, иман келтіреміз, иә, күнәні Алла жаратты дейміз. Күнә Алла жаратты. Өйткені күнә арқылы біз сауап, жақсы амалды біліп тұрмыз. Яғни күнә жаман нәрсені арқылы жақсы нәрсені біліп тұрамыз біз. Кейде сұрақ болғанда сондай. Осы жаман адамдар не үшін қоғамда бар деп. Жаман адам қашан болады білесіздер ма? Жаңа нәпсісіне берілген кезде ол жаман адам болады. Негізі адам бәрі жақсы негізінде. Адамдар жек көруге болмайды бауырлар. Адамның бәрі жақсы. Кейбір адамдар енді өкінішке орай нәпсісін тия алмастан шариғатты орындамай нәпсіге беріліп кетеді де, сол кезде оның ана Алланың жаман деп тұрған күнәсін істеген кезде сол жаман адам болып кетеді де енді. Сол үшін олармен айтқан адамның істеп жатқан күнәсін жек көріңдер, адамды жек көрмеңдер деген. Мысалы бір арақ ішіп тұрса, ол адамды жек көрмейміз, оның ішіп жатқан арағын жек көреміз де бірақ. Біреу өтірік айтып тұрса, ол адам жек көрмейміз, оның айтып тұрған өтірігін жек көреміз. Ол күнә өйткені, сіз ба? Сол үшін жақсы жаман қалай десе солай деп айтқан. Яғни жаман адамдардың
Adebin, adepsizin körüü arkalı koğamda jaksı adamlardı bile bastayımız degen de tanıyımız. Ötken salıstırmalı türde o. Amın adam jaksı eken koy deyip aytamız. Kala bile basın jaksı eken. Anağan karaganda mına o jaksı eken bilip tursun koy. Ötürk söylemeydi. Uadesinde turat. Kolşılığına mıktı. Adal kaspi ayın alsat. Birevdin haqısına kirmeydi. Ana o sayaqtı da yanda. Sol salıstırgan kese mına adam bizim aldığımızda jaksı adam bolıp şart. Oşun Allah Taala jaña aytkanday, arine tağdır iman keltirdik, jaksılık jamandık Allah'dan. Abiro onu istew istemeugine kelgen kezde endi o jerde o şariat boyunca ketemiz endi. Qaysın buyurdu sonu isteymiz. Qaydan tiyil dep aytta tiyilamız. Ya? Subhanaka astaghfiruka wa atubu ilayk.